Шымкент мұнай өңдеу зауытындағы жоспарлы жөндеу сәуір айының соңына қарай аяқталады. Екі апта бұрын елдегі ең ірі кәсіпорынның бірінде өндірісті қауіпсіздікті қамту жұмыстары басталған. Қазір бұл жұмыстар энергетика министрлігі бекіткен кестеге сәйкес жүріп жатыр. Бұл туралы кәсіпорын өкілдері аймаққа жұмыс сапарымен барған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасына айтты. Жоспарлы жөндеумен танысуға Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы арнайы келді. Мағзұм Мырзағалиев өндірістік қауіпсіздікті жетілдіруге бағытталған жұмыстарды бағамдады. Айтуынша, зауытты уақытша тоқтату үшін елімізде мұнай өнімдерінің жеткілікті қоры жинақталған. Ел нарығын қамту үшін шамамен 1 миллион тоннадан астам сұйық отын сақтаулы тұр. Бұл ішкі сұранысты 1,5 ай бойы өтеуге мүмкіндік беретінін айтады. 600 мың тоннадан астам дизель отыны бар. Сонымен қатар 400 мың тоннадан астам бензин отыны. Сонымен қатар 100 мың тоннаға дейін авиакеросиннің көлемдері бар. Осы зауыттың басшылығын айтуынша 23 сәуірде біз бірінші осы жөндеу жұмыстар бірінші кезең аяқталады. Яғни осы айдың соңына дейін 110 мың тонна мұнай қайта өңделетін болады. Кәсіпорын араға 3 жыл салып, қайтадан жоспарлы жөндеуден өтіп жатыр. Техникалық тексеру аяқталған соң, қажетті жабдықтарды ауыстыру, қондырғыларды жаңғырту қарқын алды. Жұмысқа 30 мердігер компаниядан 2000-нан аса адам жұмылдырылды. Технологический қондырғыларды, котелдарды, пештерді солармен экспертиза жасағаннан кейін, дефектердің бәрін, по заключению соның бәрін біз жұмыстарды устранить етуіміз керек. Бүткіл жұмыстар план бойынша 100% жүріп жатыр. Сапар соңында Мағзұм Мырзағалиев қауіпсіздік техникасын сақтай отырып жөндеу жұмыстарын уақытында аяқтауды тапсырды. Сонымен қатар өндірістік жоспарға сәйкес өңдеу қуатын сапалы іске асыруды қамтамасыз ету керектігін айтты. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент.